Саламатсыздар ма? Сіздермен бірге «Бәрін білеміз» каналы. Бүгін сіздерге телефоннан қалай ақша табады деген сұраққа жауап беремін. Ол үшін Абтракт деген программаны тартамыз, ішіне кіреміз. Қазір оған аккаунтын жазып тіркелесіз. Қазір менде бұл телефоныңызға қылып аударып алуға да болады, ал WebMoney'да кошелегіңіз болса, оған да аударуға болады. Ал заданиялар былай: мен мысалға мына виртуальный диджейді тарттым, оны установить етіп қойдым. 2 күн 23 сағат 22 минуттан кейін маған 5 рубль беріледі. Ал басқа да заданияларды сөйтіп орындай бересіз. Лайк басып, каналға тіркеліп отырамыз. Сау болыңыздар.